Ал бәріне сәлем. Бүгін бізде кезекті интервью сұхбат Нұрислам Мұқаш деген жігітпен. Нұрислам, өзің туралы таныстырып өтсең, кімсің, Сәлеметсіздер ме? қайдансың? Мен атым Нұрислам. Мен Түркістан облысы, Түлкібас ауданы, үш тілде оқытатын мамандырылған мектеп интернатында оқимын. Былай айтқанда Түлкібас дарын ғой. Сол жерде тоғызыншы сыныпқа өттім. Молодец. Бірінші сұрақ не, осы уақытқа дейін былай информатика болып басқа жер жетістіктерің бар ма? Олимпиада болсын, футбол болсын. Үздіктер жас түрінге қатыстым ғой. Одан бұрын екі олимпиадаға қатыстым. Біріншісі джуниорға қатыстым 7-ші сыныпта. Екіншісі 8-ші сыныпта 9-дан бірлердің 9-дың атынан бар қатыстым. Екеуі де орын бір бөлек үшпен бар бір ма? бірінші орын ба? Бір бірінші қайсысы? джуниорда орын жоқ. 9-ші сыныпта 3-ші орын бар. Ол облыста, ол сендер облысқа барасыңдар ғой бірден, иә? Иә, облыстан, бірден облыстан. Күшті, күшті. Жақсы, иә, бізде үздіктер жобасы туралы қайдан естідің? Сіздердің мен олимпиадаға дайындалатын кезде ютубқа жазып олимпиада есептер талқылау деген жазамын, содан кейін үздік канал шықты, соған дейін қарап отырмын. Интервью деген видеолар бар екен, соның ішінен қарап отырсам и олимпиадаға барған жанымда Елмұрат деген көргем, сол жүр интервьюда, Нұрдәулет жүр, Нұрислам жүр, содан кейін олимпиададан көргесін, үшеуінді көргесін қызығып кеттім да. Содан кейін сіздер тауып алдым, телеграмнан нестеп іздеп тауып алдым. Содан жас түріне жақсы қатыстым. жақсы күшті. Бір айтатын жайт, просто көпшіліктер негізі біз питонда өтетінбіз, питонда, бірақ Нұрисламға бірден C++-та өзі нетеді, яғни мен де көмектестім айтуға ондайға. Енді екі тіл питонда C++-та в принципе білесің, иә? Иә, білемін, үйреніп алдым. Бірақ қай тіл саған жеңіл тіл болады? Қазір C++ ғой, C++. Хорошо. Үйреніп қалдым. Жақсы. Елге ағайға сөз берейік, өзінің күшті күшті есептер дайындап қойған жер. Сына байып болсын. Так, бірінші бізде мынандай формула болып па? N деген сан беріледі. Бізге бастап өтеміз. Тақ сандарды өсу ретімен. Содан кейін жұп сандарды кему ретімен шыға береміз. Мысалы, бізде 9 деген сан болса, алдымен тақтар шығарамыз. 1, 3, 5, 7, 9. Одан кейін жұп сандар. 8, 6, 4, 2. Екі қатарда шығады. Ол пішіріп жатыр ғой, иә? Осыдан бері енді уақыт рекорд деген красный кнопка деген жоқ та? Ана қызыл үстінде тұр мынау деген жазуда, интервью деген жазуда қызыл точка сол запись. Как это?
Так, много. Так, минус так тоғыз болса, мына тоғыз так болса, а болды, осылай. Қолда. Тоғызды қосам да бір алпыс айт. Ал сегіз болып жоқ болса, онда сегіз өз қалады. Не дұрыс. Жақсы, онда келісілікке көше берейік. Массив тұр, енді массивке салу арқылы бір циклмен өткізіп істеп көрші. Массивке саласында сөйтіп кейін принтке қайтады. Әрине бұл дұрыс, мен просто массивпен қалай жұмыс істейтінін көрейін. Осы есепте массив. Былай ғой. Так. Что? Офсер. Бей меня, трус. C++ ты уже зерен уже не? А? C++ ты уже зерен не? Чеки. Зерен не спа? Я уже мы с деньги заводим, да? Жақсы делать. Я уже. Вот, дослай. Иә, дұрыс түсі. Дұрыс түсі сені. Иә, сұрақ жоқ менде. Қандай келесі деп жүр? Аха. Келесі жеріміз қалай болсын? Бізге бір сан беріледі. Сосын сол санға дейінгі не сандар, не прайд сандар шығар керек. Жай сандар шығар керек. Мысалы 15 деген сан болса, онда жай сан, мысалы 2, 3, 5, 7, 11, 13. Бұл? Сонымен де функциямен шығаршы деп айтайын деп айтамын. Жақсы.
Байди болды. Болды. Энтермен бір неге бір бетке түсіресіз, арасын проблема до конца келесі бетке түсіресіз. Барлығын бір код бір жерде тұр. Ал егер сол санның өзі де егер жайсан болып қалса ша. Өзі жайсан болса, теңгенің 13-ін шығару керек. Жайсан болса өзіні шығарамыз ғой, теңдеп қойдым ғой. Иә, иә. Жақсы, е деген қол тимей жатқан жоқ. Онда келесі сессия просто ауызша айта салайын, өзі шығарып көресіз, иә. Бізге деген осындай мәселе бар. Иә, мәселе мына шешім дұрыс, бірақ бұл немесе андай не. Не, кейін шешім емес негізі. Оптимал емес. Шана жерде біз әрқайсысын тексереміз ғой бастан бастап, мысалы. Егер бізде N бізде үлкен сан болса, онда уақыт көп болады да анау негізі. Бұдан басқа жол бар, одан да тиімді жол. Негізі бұл жауапты қабылдай береміз ғой, бірақ өзің үшін айтқаным ғой. Бұдан да тиімдірек жол бар. Соны білесің ба шығаруды? Тиімді, тиімді. Бұдан да тиімді жол. Мынаны эскью арқылы алсақшы. Бірақ оған дейін шығару керек қой. Ақырғанда сен өзің оқып қой нені решеті эротоспена деген осыны оқып көр, осы негізі тиімді шешімі. Жақсы, өзің үшін қарайсың ғой кейінерекке осы басылмай алды ғой жақсы өзім Көрсің ба? Көрсің? Граф. Я дұрыс әдем. Решетамен жаптым. Жоқ, решетамен жаған айттым, осындай шешім бар деп. Оны өз кейін қарап көрем. Я просто стримге байланысты бір қысқа кішігірім есепті беріп көрейінші дегенім вообще. Типа санау керек та. Айшын ауызша да, мысалы есепті ауызша түсіндіріңіз ғой. Саған бір текст береді. Сол текстте санау керек. Және ең жиі кездесетін сандардың, яғни ең жиі кездесетін болды. Соның екінші максимальдың шығару керек. Мысалы 2а 1б болатын болса, онда b-ны шығару керек. Өйткені ол b біреу мәрте. Бірақ егер бірнеше болатын болса, онда алфавитінің порядкі шығару керек. Мысалы 2а, 1б, 1с, 1д болса, bsd деп алфавит порядкі шығару керек. Просто каунтерді арқылы сен қалай шығаратын көрмеймін. Стрингде. Стринг и char болсын. Чармен қолдана жүрсің. Есеп түсінікті ғой, жай ғана санау керек. Сан шығару керек пе әлде сол ненің өзін ба? Өздерің ғана шығару керек. Бізге екінші максималды санны керек емес, бізге символдың өзі, чардың өзі. Так. Кстати, бұл жерде бір нәрсе ескер, тек қана алфавиттерді санау керек. То есть, өрде сандар болатын болса, оны ескермейміз. Санды ескермейміз. Пробел, нүкте дегендер тек қана символдар, символ болғанда әріптер. Үлкен кіші әріп разница жоқ. Сәл күрделеніп кетті. Жоқ, мен дұрыс түсінбей тұрмын да, input output-ын көрсетші. Input output-ын. Қазір едіге сенің көрсетесің ба? Сенің бұрысын қазір ашқан жоқ мана. Әлі өзім жазылмақым ерге. Нені output мені қазір мен көзіме кіресін. Айнесін. Так, Google-дік. Едіге де жазу едіге жаздым ерге саған екінші максималды жиі кездесетін
әріпті шығару керек. Бірнеше болса, олар алфавит болады байланысты. Неше максималды жекетті. Так. Так. Вот. Так, посада аж просто. То аж. Так, без айфа. Зада аж. Екінші максимум. Максимум дегенде сандар бойынша ма, или әріптер алфавит бойынша ма? Әріп, то есть, әріптердің ең жиі кездесетін екінші максималды мәні. Әріптердің саны бар, әріптердің саны. Сол. Сорттық. Сол мынада қазір біз бұны шығару керек па, или бірінші бұны шығару керек па? Ше дұрыс түсінбей тұрмын ғой мен. Не, екінші көп кездесетін, мысалы мына жерде ең көп кездесетін а ғой, иә, адан кездесетін ана бос аш болады, иә, то есть екінші орында солар тұр, иә, бәрібір де соның бәрін не бойынша, алфавит бойынша шығару керек. Тағы мысал жазып көрейін саған, мына жерге астына жазып қой. Ең көп кездесетін алып тастау керек па сонда? То есть екінші көп кездесетін
второй максимум деп айтамын, екінші максимум кездесетін. Ондай бірнеше болса, мына жерде не? Барлық шар. Не? Сонда да А, Б, Б, С, С болса, тек басын шығару керек. Сын, сын. Так, макс тең. Екінші. Ауыр беріп жүрдім ба есепті? Жоқ, мен просто дұрыс мен істеп отырмын, істеп отырмын болды. Так, стрим емес. Мүлдір сен бәрін істе де шаттағаным келді. Қайда бір дәлін? Болды.
қай болды? Қарап отыр қазір. Қатында басында тек қана әртәріпте санап ол. Кейін бір циклмен, максимуммен, екінші максимумды. Тапсымен да. Одан кейін, мына жерде соңғы циклда уже қайсы екі, екінші максимум қайсы істейін? Сорын бәрі шығарды, не? Аха, мұл жерде бір не бар. Мұл жерде мысалы, не бойынша шықпау мүмкін ба? Алфа екі бойынша шықпау мүмкін ба, жерде? Ой, сорт конкретті ма? Енді болды. Иә, енді дұрыс болды. Жақсы, менде сұрақ жоқ. Все, күшті, молодец. Тағы бір есеп беріп күрделендірмей қойып, айтсек ДФС, БФС. Береміз. Мен ана не ДФС, БФС дегендерге отырып дайын отырмын ғой. Таңсақ аралдар деген сияқты. Сондай беремін деп отырады, уақыт көп кетіп қалады, өйткені код жазу керек болады да саған түсіне. Иә, иә, бірақ код ұзақ бірақ ол. Көріп тұрмын, жақсы. Қинамай қой қарағанда. Жоқ, қиналмай ма? Жоқ, код жазуға ұзақ ұзақ жазасың ғой ол жерде. Өйткені тексере алмайсың, ошибкаларын қарап отырасың. Өйткені аяда нүктелі тұр дегендерлер де өте маңызды нәрсе ғой. Ол не аламайсың. Все, молодец, жақсы, күшті, жақсы, дип болады. Енді анау ертең диф болады деген ғой, диф үш соғанда қатысыңдар. Диф үшке дифтар келеді, рейтинг көтер ал. Жақсы, менде басқа сұрағым жоқ. Жаңағы алдында айттым ғой, мен саған бір тақырыпты соны қарасаң, сол бойынша жаңағы нелерді есепке шақырсаң, решета бойынша. Решета расты. Эратосфена. Иә, сафан қарап көр. Аха, жақсы онда. Ол жақсы, рахмет. Мхм, рахмет. Сау сау. Сау. Ок. Ол.